Сіз гитара аспабын меңгеріңіз келеді, бірақ өзіңізге менде талант жоқ, қандай музыка, қандай гитара, мен негізі математикпін деген ойлармен бұл мақсатты орындалмас арман қалдырып, өзіңізге шектеу қоясыз. Ал негізінде талант деген нәрсе бар ма? Осы YouTube каналымда мен қазақша әндерге фингерстайл каверлер түсіретін боламын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, және де пікір қалдырып кетуіңізді сұраймын. Және де болашақтағы менің бейнероликтерімді жіберіп алмас үшін қоңырау батырмасын басып қойыңыздар. Мен сіздерден қолдау күтемін. Көптеген ата-аналар өз балаларын музыкадан, сурет салудан, спорт секцияларынан, жаңа тілдер үйренуден менің баламның болған қабілеті жоқ деп ойлайды. Тіпті біз өзімізді алатын болсақ, өзімізге ұнайтын жаңа істі, жаңа нәрсені үйренгенімізде, оның жолындағы қиыншылықтарды көріп, менің болған қабілетім жетпейді, менің болған талантым жоқ, және де бұл іс жалғастыруға да тұтарлық емес деп шешім қабылдаймыз. Ал жұрттың балдары болса, қолдарынан бәрі келеді, және де біз оларды талантты деп ойлаймыз. Ал арасында бәрі де олай емес. Егер де өзіңізге гитара үйренемін деген мақсат қоятын болсаңыз, ең бастысы сабырлық таныту қажет. Ынта. Гитара аспабын үйрену барысында ең маңыздысы ынта қажет. Егер де сізді біреу күшпен гитара үйрен деп қинаттырып жатса, онда ол іс ұзаққа бармайды. Ең бастысы өзіңізде ынта болуы қажет. Қазақта ынта болса адамда, қиын іс жоқ ғаламда делінген. Шыдамдылық. Гитара үйрену оңай деп ешкім айтпайды. Гитара болсын немесе басқа бір іс болсын, ең бастысы шыдамдылық қажет. Алдыда келген қиыншылықтарға шыдамдылықпен қарасақ, ол қиыншылықтар оңайшылыққа айналады. Тұрақтылық. Гитара аспабын үйрену барысында тұрақтылық үлкен рөл атқарады. Егер де біз аптасына бір күн 5 сағат дайындалғанша, небәрі 30 минут, бірақ күнделікті дайындалғанымыз одан әрі тиімдірек. Осы бейнероликте мен гитара аспабын үйрену үшін ешқандай да талант керек емес екенін айттым. Алдына қиындық келген кезде адам баласы менің болған қабілетім жетпейді, мен талантты емеспін деп өздерін ақтап шығады. Барлығы да өздеріңіздің қолдарыңызда. Гитара үйренуді бірге бастайық.